Алматыда республикалық қайырымдылық керуені байқауының жеңімпаздары марапатталды. Игі шара Нұрсұлтан Назарбаев қорының ұйымдастыруымен үшінші мәрте өтті. Оған іскер әйелдер қауымдастығы да ұйытқы болып жүр. Биыл қатысушылар саны 700-ге жуықтаған, жобаның көздегені де осы. Мұқтаж жандарға көмек қолын созған жомарт жүректі адамдарды насихаттау. Хабар агенттігі байқаудың тұрақты ақпараттық қолдаушысы болып келеді. Қайрымдылық қазақтың қанына біткен қасиет. Сондықтан коронавирус індеті өршіген кезде ел жұртқа барынша көмек қолын созуға тырыстық дейді семейлік Дәурен Құлшыгеш. Ол басқаратын халықтан халыққа қайрымдылық қоры 200 миллион теңгеге жуық қаражат жинап, Ресейден 185 өкпені желдету аппаратына келген. Оған қоса емдеу мекемелеріне 17 миллион теңгенің дәрі-дәрмегін алдырған. Осы жомарттығы үшін байқаудың туған жер номинациясы бойынша үздік деп танылды. Қазіргі таңда көп балалы жалғыз басты аналарға, көп балалы аналарға 5-ші үй беріп жатырмыз. Алдағы мақсатымыз үлкен этажды үйлер салу, көп қабатты үйлер салу. Кім баспанасыз, жағдайы төмен отбасына, көп балалы отбасына, және де кемтар балаларға сол үйді ұсыну мақсатымыз да бар. Қайырымдылық жасаймын деген адамға кедергі жоқ. Ақтөбелік Гүлсім Елекбаева ойыншық тоқуды кәсіп еткен. Бұйымдарын балалар үйлері мен тұрмысы төмен отбасының бүлдіршіндеріне тегін береді. Гүлсім асар номинациясында 2-ші орыннан көрінді. Қайырымдылық жасау әр адамның міндеті деп ойлаймын. Қолымнан келген нәрсені аямаймын. Кез келген адамға жасауға дайынмын. Байқау жеңімпаздары асар, туған жер, мейірім жолында батыл жүрек, қайырымдылық тарихы сияқты аталым бойынша анықталды. Биыл оның қатарына жаңадан жануарға мейірім, бала жүрегі номинациялары қосылды. Ең жас қатысушы Ақмола облысынан келген 8 жасар Ералы Долқын. Ол ата-анасының тәттіге берген тиын-тебенін жинап, оны өкпені желдету аппаратын алуға жұмсапты. Мен бұл ақшаны бір жыл жинадым. Бұны мен ойыншықтар не балмыза қалайын дегенмен. Бірақ ол кезде адамдар ауырып жатты. Содан мен ойыншық қалмай, балмыза қалмай оны Эвейл аппаратын алуға жібердім. Оның сомасы 6350 теңге. Арамызда қайырымды жандар өте көп, бірақ олар жақсылықты жарияламай жасағысы келеді. Дегенмен қайырымдылық керуені оларды халыққа танытып, өзгелердің үлгі алғанын жөн көреді. Хабар агенттігі осындай жандарды насихаттаудан тыс қалған емес. Қайырымдылық тарихы номинациясында топ жарғандарға арнайы марапатты байқау комиссиясының мүшесі, Хабар агенттігінің басқарма төрағасы Ерлан Бекқожин табыстады. Байқауға қайырымдылық қызметті мемлекетті қолдау арқылы жүргізетіндер қатыстырылмайтынын айта кетейік. Бұл шара алғаш рет ұйымдастырылғанда оған 100-ге тарта адам қатысқаны. Былтыр олардың саны 300-ге жуықтаса, ал биыл 667 өтінім түскен. Нәтижесінде 7 номинация бойынша 21 адам жеңімпаз атанды. Қайырымдылық жасау үшін асып тасқаны бай болудың қажеті шамалы. Ең бастысы мейірімді жүрегің мен таза ниетің болса жеткілікті. Қарлығаш Қайыпбекова, Радик Жакупов, Хабар 24, Алматыдан.